Алаңда кездесіп, келеңсіздіктерді ашық талқылауды үйренейік. Әркім өз ойын еркін айта алады. Бірақ сіздің жан айқайыңызды есту үшін дайындық керек. Өз ұяшықтарымызбен ұйымдасқан түрде келіңіздер. Талап қоятын жарқын плакаттар дайындаңыздар. Жасампаздық білдіруге ұялмаңыздар. Ұлттық бейнелемені, жалаулар мен көк шарлар. Бірге әнұранды айту үшін жаттап алыңыз. Әлеуметтік желілер арқылы тікелей эфирге шығып, шеруде болып жатқан оқиғаларды түсіріп алыңыз. Қазақстан демократиялық таңдауының штабына міндетті түрде түсірілген видеоларды жіберіңіз. Полиция қызметкерлері халық жағына ауысу үшін барынша бейбіт болыңыз. Назарбаев барлығының шыдамын тоздырды. Тіпті өзін қорғайтын жандардың да. Біз бірлесіп әрекет жасауымыз керек. Өзге белсенділерге де сүйеу болыңыз. Қауіпті заттарды мүлдем алуға болмайды. Біз өзіміздің айналамыздағы адамдарды шошытып, полиция қызметкерлерін арандатқымыз келмейді. 21-ші 42 күні халық жауын құдалау үшін жиналамыз. Шал дұшпан. Неғұрлым бірлескен болсақ, соғұрлым біз өз мақсатымызға жетеміз. Ұзақ уақыт көрсіспедік. Айтарымыз шал қаш.